Assalamu alaikum құрметті абитуриенттер. Бүгін сіздермен өтетін темамыз бүтін санлар. Бүтін санлар біздер өткен сабақтарда да өтіп кеттік. Бүтін санларды біздер қандай әріппен белгілейтін едік? Z. Яғни натура санларды өттік біздер ең бірінші. Натура санлар дегеніміз санада қолданылған санлар. 1, 2, 3, 4, еш кете берген 10 санлар. Ал бүтін санлар дегеніміз бұл не? Яғни бұған 0 әм кіреді, 10 санларым кіреді, и теріс санларым кіреді. Бұларды өтіп шықтық. Бұл жүдә бір қиын зат емес. Яғни біздер бастаймыз. Бүгінгі темамызда қолымызда 22 есебіміз бар, содан айрықша есептер көріп шығамыз. Бірінші есебіміз. Егер мынадай берілген болса, қауыстырмалар саны бұл жерде 2020-сы бар десе, мынаны есеплау керек. Қараң, жүдә бір алжастырушы есеплардың бірі. Қауыстырмалар саны 2020. Яғни бұл 2020 деген мысалы үшін неге миллион болмайды? Яғни бұл жерде жұп тағын біліп алуымыз керек. Яғни бұл жерде жұп болады қауыстырмалар. Яғни бірінші мен қауыстырманы есептасам, бірінші очередте бірден бірді алсам не болады? 0 болады. Оның алдында не болады және? 1 минус дегені бар ғой? Дұрыс па? 1 минус дегені бар. Мына 0 болса, бірден 0-ді алсам не болады? 1 болады. Демек, неше жағдай есепланды? Мынаны есеплағанда 1 кетті, мынаны есеплағанда 2. Демек, 2 жағдай деген жұп болды. Кейін қайттан 1-ден 1-ді аласың 0 шығады, кейін 1 шығады, 0 шығады, 1 шығады деп қайтлана береді да. Өзі 2 жағдай қайталанады да, сол үшін жұптағын айырып алынып отыр. Міне 1-ден 1-ді алсам 0 болады, кейін 1-ден 0-ді алсам қайттан 1 шығады. Яғни 1 шығады. Демек, біздерде тақ жағдайда 0 шығады, жұп жағдайда 1 шығады. Демек, біздерде қауыстырмалар саны 2020 деп жатыр. Демек, мұнан бәрін қауыстырмалар саны неге дейін мұны? Мұны есепланған кезде шығады деген сөз? 0 шығады деген сөз деймін. 0 шыға ма? Қара. Бірінші жағдай міне. 1-ден 1-ді алған кезде 0 шықты. Бірінші жағдай. Екінші жағдай 1-ден 0-ді алған кезде 1 шықты. Екі жағдай жұп болса, неше шығады екен? 1 шығады. Демек, мұнан бәрін есеплаған кезде 1 шығады. Кейін 1 минус 1 не болады? 0 шығады. Түсінікті ма? Түсінікті ма? Түсінікті. Бұған жұп тағын айырып алуымыз керек деп бұл жерде. Қауыстырманы есеплаған кезде 1 шығады деп айтамыз. Не үшін десе, себебі мына жерде біз өзімізше формула түзіп алдық. 1-ден 1-ді алған кезде бірінші жағдайда 0 шықты, тақ жағдайда. Кейін 1-ден 0-ді алған кезде 1 шығады, жұп жағдайда. Кейін сол процесс қайталана береді деп. Жұпта 1 шығады, тақта 0 шығады. 2020 болған үшін мынада общий 1 шықты. Кейін 1-ден 1-ді алсақ, мына 1 сыртта тұрды. 0 шығады. Демек, бірінің жауабы 0. Кейінгі есебіміз 3. Жүзде көп ұшырасатын сұралардың бірі. Төмендегілердің қайсысы бірі 1-ге тең дейді. Оны жауаптан пайдаланамыз. Жауапты сол үшін жазып қойыпсыз. Демек, біздер білуіміз керек, қараң. -1-дің квадраты. -1-дің минустың қалеген жұп дәрежесінде минус плюске айланады, қалеген тақ дәрежесінде не қылады? Минус еріп жүре береді. Дұрыс па? Енді 1-дің қалеген дәрежесі 1 ғой, бұл есеплау шарт емес. Минустың жұп дәрежесі біріншіден іште қауыстырмадан бастаймыз. -1-дің квадраты ол плюс 1-ге айланады. Кейін алдына минус бар еді, міне. -1-дің тақ дәрежесі ол неге айланады? Минус 1-ге айланады. Сен -1-дің тақ дәрежесі минусқа еріп жүре береді тақ дәрежеде. Кейінгісі, -1-дің тақ дәрежесі -1 болып тұра береді. Кейін сырттағы дәрежесі тақ, олан бәрі не болып тұра береді? -1. -1-дің жұп дәрежесі плюс 1-ге айландырады. Алдына минус бар еді, бірақ сыртында тақ, онда қайттан ол не шығады? -1. -1-дің тақ дәрежесі -1 болып шығады. Сыртында жұп дәреже, ол неге айланады онда? +1. Жауап табылады. Демек, давам етеміз, кейінгі есебіміз. 7-ші есеп. 1-дің мынадай дәрежесі плюс -1-дің мынадай дәрежесі. 1-дің қалеген дәрежесі не болады дедік? 1 болады. Енді мұнан плюс минус алып қалмыз керек. Бірінші деп жазып алайық. Плюс -1-дің 5-дің квадраты не болады? 25. Енді -1-дің қалеген тақ дәрежесі не болады дедік? Минус еріп жүре бермей ма? Минуста тақ дәрежесі минус еріп жүреді. Егер жұп дәреже 26 болғанда плюске айланып кетеді. Сонымен не болады? 1-ден 1-ді алсаң 0 болады. Демек, кейінгі есебіміз 8-ші есеп, жүдә жақсы есеплардың бірі. Егер x тең 2n плюс 1 болса, n деген тиесілі натурал сан деген сөз. n натурал санға апсыз болса, мұнау онда біздерде мән сан анықталады. Мұнау не шығады дейді. Біздер n-нің орнына x, то есть n-нің орнына сан қояйық. Натурал санлар нешеден басталады? 1-ден басталады. Элементарин 1-ді қояйық. Ең апой, дұрыс па? n-нің орнына 1-ді қойсақ, x неше шығады? x 2 шығады. Енді неге 1-ді 2 қойды ғой? 2-ге 1, 2 1-ді қоссақ 3 шығады. Енді сол x-тің орнына 3-ті қойып мынаны есеплауымыз керек. Яғни -1-дің 3-ті мінері қоямыз x-тің орнына. 3 плюс 1 неше? 4. -1-дің 3-ті нері қой? 6 сымай ма? 3 2 бөлінген -1-дің дәрежесі 3, демек есеплаймыз. Тең -1-дің жұп дәрежесі
1 болады. Минус 1-дің жұп дәрежесі 1 болады. Минус 1-дің тақ дәрежесі минус 1 болады. Демек 2 бөлінген минус 1 бұл не болады? Минус 2. Демек бұл жерде минус 2 шығып атыпты. Біздерде жауапта минус 2 һәм 0 деген жерлері бар. Сол үшін біздер n-нің орнына және бір сан қойып тексеріп кетейік ерінбей. N-нің орнына енді 1 демес нешені қояқ? 2-ні қояқ. Сонда 2-ні қойсақ неше болады? 2 көйту 2. 4, 1-ді қоссам, x-ім 5 шығады. Енді x-ті орнына нешені қоямыз? 5-ті қоямыз. Қояйық. Минус 1-дің 5-ті қойсақ 6. Минус 1-дің 5-ті қойсақ 5-ті 2-ге көйтсең 10. Бөлінген минус 1-дің 5 отыра ме ма? Сол зат болады екен. Жұп дәреже бәрібір 1 плюс 1 болады. Тақ дәрежесі минус 1. Қайтадан минус 2. Демек жауап не шыға беретін бәрібір? Минус 2. Түсінікті болса давам етеміз. 12-ші хесап 3 минус 4 плюс 5 минус 6 плюс 7 минус 8 адамдары кете береді. Бұл жерде көп адам қызығы мүмкін. 3-тен 4 алады минус 1, 5-тен 6 алады минус 1, 7-тен 8 алады минус 1, наданнан алады минус 1, минус 1-дің неше бар екенін белгісіз болып қалады. Сол үшін бұл жерде де прогрессия пайдалансақ болады. Яғни плюс ағзаларын 1 теріп, минус ағзаларын 1 терсек болады. Плюс ағзаларына қараң, міне, тақ ағзалар 3 плюс 5 плюс 7 и бақы ағза неше? 2015 плюс 2017. И минус ағзалардан сыртқа минус шығарып жүрсек, әмме ағзасы плюске айналады. Яғни қараң, 4 минус 6-дан минус шығарып жүрсек, 4 плюс 6 плюс 8 плюс кете береді плюс 2016. Демек, бер жағын бір қосындысын есаплап аламыз, ар жағын қосындысын бір есаплаймыз, айыр жіберіп шыққан, келіп шыққан сан. Демек, бұны есаплау үшін прогрессия, яғни 2-ге разница беріп атыр, 3, 5, 7 болып. Яғни бұл жерде біріншісімен ақырғысын қосады едік. 3-ге 2017-ні қосамыз, 2-ге бөлеміз. 3, 5, 7, 9 деп кетіп баратыр. 2017-ге неше ағза бар екен білу үшін біздер 2017-ден бірінші ағзаны аламыз. 3-тен алдыңғы сан. Яғни 3, 5 деп кетіп баратыр. 2-ге разница болса, 2-ге разница міне 1 болу керек. Соны 60 неше сан бар екен білу үшін. И 2-ге разница болу үшін 2-ге бөлеміз. 2016, 1008 болады көбейту. Мұнауым созатын еді. Біріншімен ақырысын қосамыз, 4-2016-ны қосамыз, 2-ге бөлеміз, и көбейтеміз неше, яғни 4, 6, 8, 10 деп кетіп барады, 2-ге разница 2016-дан біздер аламыз, 4-тен алдың сан неше? 2. Сөйтіп 2-ге бөлеміз, 2-ге разница болып баратқан үшін. 1000 неше болады? 2014, 1007 болады. Малдыз. Демек, қосып жазайын, 1007. Демек, есаплаған кезде қоссам неше болады? 2022 бөлсем 10 шығар. Көбейту 10, 0,8. Минус 2020, 10, көбейту 1007. Бұл жерде екеуінде де не бар? 10 бар. 10 шығар жіберемен 10, 0,8. Алынға 10, 0,7. Демек, ал жіберсем 1 шығады. Бірде 10 өтсем 1010 шығады. Түсінікті болса, жазып аламыз. Демек, давам етеміз. 16-ші есабымызда қараймыз. Қосындыны есаплау. Жаңа есабымыз қосайды. Бұл жерде де сол. Бірінші плюс ағзаларды жазуымыз қараң. 1 плюс 3 плюс 5 плюс кете береді неше? 993. Келен минус ағзалардан минус сыртқа шығарып жібереді сақтаймыз. Неше? 2 плюс 4 плюс 6 плюс ең кейінгісі неше болады? 992 болады. 993-тен алдыңғы ағзамыз 992. Демек, бұл қосындыларын әдден есаплап аламыз. Бұны есаплау үшін жаңа қағида, біріншімен ақырғысын қосамыз, прогрессия 993. Сөйтіп 2-ге бөлеміз. Бірден 3, 5 ағзалардан 993-ге неше ағза бар екен бұл үшін не қылады? 993-тен нешені аламыз енді? Минус 1-ді аламыз. Бірден алдыңғы 2 сан жылжырсақ минус 1 болады. Сөйтіп 2-ге бөлеміз, 2-ге разница бір. 994 болады. 2-ге бөлсек неше болады ол? 497 ма? Так, бұны есаплаймыз. Біріншімен ақырысын қосамыз. 2-ге 992-ні қосамыз. 2-ге бөлеміз. Неше ағза бар екен білу үшін, бірінші 992-ден алып аламыз, нешені 0-ді аламыз, 2-ден алмасам. Сөйтіп 2-ге бөлеміз. Неше болады? 496 болады. Так, есаплаймыз. Неше болады? 994. 994-ді 2-ге бөлсек. 994 2 бөлсек 497. Көбейту қайттан 497. Минус 994 боламы болам.
2 bölsün 497. Köbeytүү 496. Demek ikinde ne var? 497'ni çıkarıp veremiz. Sonra buradan 497'den nadan 496 alsang bu 1 buladı. 1'de köbeytseng 497. Demek ne qosunda ne işe çıkart degan söz? 497. Demek devam etemiz. 19-nji hesap kengесamiz 1 plus 2 plus 3 plus kete 1 59 60 kene qaytadan 59 olmasa 1-ni түсіп барат qarang. Ata bilsеңiz мына екеуі bir zat. Просто ортада 60-ты өтірікке беріп қойды. Сіз чағылды ушунда. Демек бұны бір хесаплап аламыз. 1-ден 59 деген санларды қосыңыз. Бірінші ағза мен ақырғы санын қосамыз. 2-ге бөлеміз. Сөйтіп неше ағза бар? Ізбейіз қараң. 1 2 4 5 59 ағзаның өзі бар емес пе? Яғни ол неше ағза бар үшін 59-дан 0-ді аламыз ба? Дұрыс па? 59 болады. Соны мен сол жерде көбейту 2 деп жіберсем бола ма? Себебі мына жақта да сол зат бар да. 2 есесі. Сонда 2-лер қысқарып кетеді да. Мынау неше болады? 60 көбейту 59. Ізде не бар және? Қосу 60-тан өтіп кетпейін. Екеуінде не бар? Так, 60-ты сыртқа шыға жіберемен. 59 қосу 1. Сонда 60 көбейту 60 болады. Ол неше болады? 3600. Демек, не аңсатқаны шыға болады. Прогрессия білсек қиналмаймыз. Демек, кеңісі 21-ші хесабымыз. Шыда қызық хесаплардың бірі. Hesaplan дейді. Яғни минус 2019 плюс 2019 минус 2019 плюс 2019 деп вақаға кете береді. Соның нешеуі бар дейді? 2019 бар дейді. Демек, бұл жерде не шығады? Қараң, 2019 бар деген сөз тақ. Дұрыс па? Минус 2019 плюс 2019 не шығады? 1 яқ 0 шығады деген сөз. Дұрыс па? Кейінен мынағам 0 болып бара береді. Бара береді 0 болып. Ең кейінен не қалу керек? 1 қалу. Демек, жұп болса 0 болады. Тақ болса не болады деген сөз? 1 қалады. Ең ақырында. Демек, жауап минус 2019 болады деген сөз. Түсінікті ма? Жұп болады деген екеуін біріктіреміз. Қоссақ не болады? 0 болады. Қысқарып кетпей ма? Кете береді да сол процесс. Кете береді. Ең кейінде 1 қап қояды да. Тақ. Тақта 1 қалу керек деген сөз. Демек, минус 2019 шығады деген сөз. Кейінсі, 22-ші хесап, ақырғы хесап, хесаплау керек. Жүда қиын емес. Бұны сол тұрғанда хесаплап тастасам болады. Яғни 2-ден 4-ті ал. Минус 2. 4, 6-дан 8 ал. 10-нан 12-ні ал. Минус 2, минус 2, минус 2-нші болады? Минус 6, 14. Так, 3-тен 6-ны ал. Минус 3. 9-дан 12-ні ал. Минус 3. 15-тен 18 ал. Минус 3. Минус 3, минус 3, минус 3 не болады? Минус 9 плюс 21. Минус 6 плюс 14-ің 8. Минус 9 плюс 21-ің 10. 12-де. 2-ге 4-ге қысқартамыз. 3. 4-ге бөлсең 2, 3. 3-тен 2 болады. Демек, уже бөлшектер деген темаға таярлап отыр. Кейінгі сабақларда. Түсінікті ма? Демек, түсінікті болса жазып аламыз. Сабағымыз осы жерде жұмбақланады. Кейінгі сабақларда көріскенше.